бисмилляхи рахмани рахим тәбаррук алладан береке үміт ету немесе бір нәрсені ұллау аяттарда алла тағала расында осы берекелі кітапты ұлы кітапты біз саған түсірдік дейді хадистерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жасайтын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам қағбадағы қара тасты сүйетін де еріндері жетпеген уақытта пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам қара тасты қолдарыменен ұстап саусақтарын сүйетін тіпті қолы жетпеген уақытта пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам аса таяғын созып қара тасты түртіп сол қара тасқа тиген жағын таяғын сүйетін еді пайғамбарымыз саллаллаху ал сахабалар да алла ол кісілерден разы болсын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан қалған заттарды тәбаррук ретінде қолданып алладан береке үміт ететін аяттарда алла тағала біздерге юсуф пайғамбар менен яқуб алейхисаламның қиссасын баяндайды яқуб алейхисалам баласы юсуфтан айырылғаннан кейін қаншама жылдан кейін қатты сағыныштан яқуб алейхисалямның көзі көрмей қалады сонда юсуф пайғамбардың бауырлары юсуф пайғамбарменен жолыққаннан кейін болған қиссаны баяндап береді әкелерінің көзі көрмей қалғандығын жайында баяндайды юсуф пайғамбар оларға үстіндегі киімін шешіп былай деп айтады мына киімді алыңдар да менің әкемнің жүзіне жабыңдар Аллат алла тағала ол кісіге жанарын қайтарып береді деп айтты дейді бауырлары юсуф пайғамбардың киімін алып әкесіне қарай жақындады дейді сонда әлгі киімді яқуб әлейхсаламның көзіне жайған кезде алла тағала яқуб алейхисаламның жанарын қайтарып берді дейді бұл аяттардан пайда алатынымыз расында юсуф пайғамбар да яқуб алейхисалам да білетін расында зияндық беруші де пайда беруші де шипа беруші де алла екендігін білетін ол пайғамбар ол кісінің дұғаларының барлығы қабыл болатын ол кісі жайғана ғана бір дұға жасайтын болса «Я раббым маған жанарымды қайтарып берші деп айтатын болса алла ол кісіге жанарын қайтарып беретін бірақтан да пайғамбарлар біздерге тәбарруктің бар екендігін оның рұқсат екендігін баяндап осы амалға барғандығы жайында айтылады сахабалар алла ол разы болсын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи жүрген жерімен жүріп пайғамбарымыз салаллаху алейхи істеген нәрсені істеп пайғамбар саллаллаху алейхи ассалам киген киімдерін киюге пайғамбарымыз салам не ыдыстарды қолданған болса сол ыдыстарды қолдануға асығатын риуаяттарда былай деп келеді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам абдуллах ибн омарменен бірге қажылыққа барған кезде бір жерге бір ойпатқа тоқтап пайғамбарымыз саллаллаху алейхи қажылықтан қайтып келе жатып әлгі ойпатта екі рекат намаз оқиды екен да әрі қарай сапарын жалғастыратын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи васалям дүниеден өткеннен кейін абдулла ибн омар жылда қажылықтан қайтып келе жатқан уақытында әлгі ойпатқа түсіп екі рәкат намаз оқып сапарын ары жалғастырды дейді сонда қасындағы достары ей абдулла ибн омар неге бұлай жасайсыз жылда сіз осылай жасайсыз ғой осы ойпатқа түсіп екі рәкат намаз оқисыз неге бұның барлығы деген абдулла ибн омар алла ол кісіден разы болсын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям дәл осы ойпатқа түсіп екі рәкат намаз оқитын деп айтты дейді сол пайғамбардың жасаған амалын мен де жасаймын алладан берекені үміт етемін деп жауап берген екен имам бұхари риуат еткен хадисте сахабалар пайғамбарымыз саллаллаху хи лам дүниеден өткенен кейі пайғамбар саллаллаху алейхи ассалам жүрген жерменен жүруді және пайғамбарымыз саллм қай жерде намаз оқыған болса қай мешіттерде намаз оқыған болса сол жерге барып алладан үміт қылып тәбаррук ретінде сахабалар бары намаз оқитын және сол жерменен жүретін еді дейді имам муслим еткен хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам соңғы қажылығы уақытында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи шашын қиды да әлгі екі уыс шашты пайғамбарымыз саам тал ибн байдиллаға берді дейді сүйтті да де пайғамбарымыз саллалау алейхи талха ибн убайдиллаға әмір қылды дейді әй талха мына шашты ал да сахабаларға таратып бер деп айтты дейді сонда тал адамдарға таратып жатқан уақытында халит ибн валид бірінші барып бір тал шашты алған екен сол бір тал шашты алды да халит ибн уалид сәлдесінің арасынан қыстырып қойды дейді сонда халид ибн уалид айтады қандай да бір жорыққа шықсам болды сол шаш менімен бірге жүреді дейді пайғамбарымыз саллаллаху аи сламның берекесінің себебіменен бүкіл шыққан жорықтарының барлығында жеңіске жетіп жаттым дейді бір күндері бір жорықта жүрген уақытында халит ибн уалид әлгі сәлдесін жоғалтып алады соғыс біткеннен кейін Халид ибн адамдарға сәлдесін іздеуін бұйырады адамдар іздейді бірақ таппайды сонда әскері әй, халид басқа сәлде орап алсаңыз қайтеді деп айтты дейді сонда ибн уалид жоқ міндетті түрде сол сәлдені табуларың керек деп айтты дейді адамдар кешке дейін іздеп сол сәлдені тапты дейді сонда әскер келіп ибн неге бұлай жасадыңыз неге соншалықты ол сәлде сізге қымбат деген кезде халид ибн былай деп жауап берген екен расында сол сәлденің ішінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның бір тал шашы бар еді деп айтты дейді бұхари және муслмнан жеткен риуаятта бір күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламға айтбан ибн мәлик деген сахаба кісі келіп былай деп айтады ия расулалла расында мен қартайдым иә расулалла менің көзім көрмей бара жатыр ия расулалла мен енді бұдан кейін сіздің мешітіңізге келе алмаймын менің үйім ұзақ деп айтты дейді иә расулалла мен өзімнің ауылымда намаз оқи берсем өзімнің қауымыма иман бола берсем деп айтты дейді бірақтан да ия расуалла сіз бір күндері менің үйіме келіп менің үйімде екі рәкат намаз оқып бересіз ба деп айтты дейді нәпіл намазын сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи алм міндетті түрде барамын деп айтты дейді алланың қалауыменен сонда пайғамбарымыз саллаллахуеи ссалам абу бәкірді ертіп алып таңғы уақытта айтпәннің үйіне барды дейді үйіне кіре салысымен пайғамбарымыз саллаллаху аейхи слм ей айтбән қай ә жерде үйіңнің қай жерінде намаз оқығаныңды қалайсың деп айтты дейді сонда айтып ия рсулла мына жерде деп айтты дейді сонда пайғамбарымыз саллаллаху аллаху акбар деді да намазды бастады дейді сөйтіп айтпан айтады пайғамбарымыз саллау с артына тұрып сол жерде намаз оқыдық деді бұл хадистен түсінілетіні расында сахаба кісі пайғамбарымыз саллаллаху алей намаз оқыған жерге басы сәждеге тиген жерге менің де басым сәждеге тисе екен мен сол жерде тұрып намаз оқысам екен деген ниетпенен жасаған еді дейді бірақта да пайғамбарымыз салаах айтпанның істеген әрекетіне ешқашан дұрыс емес деп айтпай бәлкім оны құптаған екен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның су ішіп жүрген құтысы сәхл ибн саат деген сахабада қалған екен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи дүниеден өткеннен кейін сахабалар алла ол кісілерден разы болсын сәхілдің үйіне күні келіп ей сәхіл біздерді сусындандыршы біздерге су берші деп айтады екен расында сахабалар бұл жерде тұрған жоқ бәлкім пайғамбар саллаллаху алейхи ассалам қолданған біз бізде қолдансақ екен пайғамбардың еріне тиген жерге біздің де еріміз тисе екен деген ниетпенен жасаған еді дейді ибн мәликтен жеткен хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи бір күні сл деген анамыздың үйіне кіреді сол үйге кірсе жарда кішкентай бір құты тұр еді дейді сол құтының ішінде су бар еді сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сол судан түрегеіп тұрып ішті дейді сонда слйм анамыз алла ол кісінен разы болсын орнынан атып тұрды да пайғамбарымыз саллаллаху йлм су ішіп болғаннан кейін әлгі ыдысты алды да пайғамбар еріне тиген жерге ернін тигізіп сол іште сол судан ішті дейді басқа біряттаа нс ма былай деп айтады пайғамбарымыз саллаллахуалейхи ассалам бір күні біздің үйімізге келді дейді сөйтті да де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи үйге келген кезде терлеп тұрып кірді дейді менің анам алла ол кісінен разы болсын орнынан тұрды да бір ыдысты алып келіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның терісін әлгі ыдысқа құя бастадыей пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассалам бір кезде ей пәленше ей сүлеймнің анасы не істеп жатсың деп айтты дейді неге менің терімді алып жатсың деп айтты дейді сонда см сүлеймн анамыз алла ол разы болсын былай деп айтты дейді ия расулалла сіздің теріңізді аламын да біздің хош иіске құямын мисіктерімізге құямын расында сіздің теріңіз мисіктен де хош иісті деп жауап берді дейді басқа бір аяттарда слейм анамыз былай деп айтқан екен ия расулалла сіздің теріңізді алып балдарымның үстіне жағамын сөйтіп алладан береке талап етемін деп айтты дейді сонда пайғамбарымыз салаллахуеймслй дұрыс жасадың деп айтқан екен ибн сааттан жеткен хадисте бір күні бір әйел кісі келіп пайғамбармыз салллахх лам былай деп айтты дейді ия расулалла мен сізге мына бір шапанды хадия қылсам деп айтты дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи әлгі шапанға мұқтаж еді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи басқа шапан болмаған еді дейді пайғамбарымыз саллаху алейх орнынан тұрды да әлгі шапанды киді дейді сөйтті да сахабалардың арасында бір кісі пайғамбарымыз шапанына көзі түсіп былай деп айтты дейді ия расулалла үстіңіздегі шапаныңыз өте әдемі екен ия расулалла сол шапанды маған бересіз бе деп айтты дейді пайғамбарымыз саллаахух ң бір сипаты ешқашан ешкімге жоқ деп айтпаған еді пайғамбарымыз сам үстіндегі шапанды шешті да әлгі сахабаның үстіне кигізді дейді сонда сахабалар әлгі сахабаны шақырып алып былай деп айтты дейді ей пәленше саллаллаху алейхи не нәрседен сұралса да жоқ деп айтпайтын білдің неге пайғамбарымыз сал лам үстінегі шапанын алдың пайғамбарымыз салам өзі сол шапанға мұқтаж еді ғой деген кезде әлгі сахаба былай деп айтты дейді расында мен білемін дейді пайғамбарымыз салхслам осы шапанға мұқтаж екендігін білемін дейді және менде өзімде де шапан бар дейді мен бұл шапанға мұқтаж емеспін дейді Бәлкім пайғамбарымыз салаллаху алейхи сың киген нәрсесін мен де кисем екен дүниеден өткен кезімде осы менің кебінім болса екен деген үмітпен пайғамбарымыз сұрап алдым деп айтты дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассаламның өзі медине қаласының топырағыменен табаррук жасайтын еді дейді айша анамыздан жеткен хадисте пайғамбарымыз егер егерде айша анамыздан жеткен хадисте мединеде қандай да бір кісі ауырып қалатын болса пайғамбарымыз саллаллаху алейхи деп былайдеп жасайтын еді дейді пайғамбармыз саллаллаху алейхи вассалам сұқ саусағын -сау жерге қадап тұрып мединенің топырағына қадап тұрып былай деп айтады екен бисмиллахи ардина алланың атыменен ия аллахым осы медина қаласының топырағының берекетіменен және өз өзіміздің сілекейімізбенен раббина және я раббым алла сенің қалауыңменен біздің ауруларымыз жазылады деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи әлігі әлгі топырақты ауырған адамның үстіне жағатын еді дейді ибқайым алла ол кісінің разы болсын былай деп айтады осы хадиске жайында ибн қайым алла ол разы болсын осы хадис жайында былай деп айтады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам мединедегі топырақтың өзімен осылай теберек жасап жатқан болса дейді ал топырақтың үстіндегі пайғамбарымыз саллаллаху а ламның өзі одан да берекелі ғой дейді неге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи менен тәбаррук жасамасқа деп алла ол разы болсын ибн қайым айтқан екен сағат ибн б жеткен хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бір күні табук шайқасынан қайтып келе жатыр еді дейді сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассаламды мединелік мұсылмандар соғыстан қалып қойған мұсылмандар күтіп алып пайғамбарымыз саллаллаху алдына келіп үзірлерін айтатын әлгі мұсылмандардың қалып қойған мұсылмандардың саны өте көп болғандығы соншалықты әлгі жердің барлығын топырақ қылды дейді шаңын көтеріп жіберді дейді тіпті пайғамбарымыз саллаллаху жүзінің барлығы шаң шаң болды дейді сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхиалам бетін сүртіп тұрып былай деп айтқан екен расында медине қаласының топырағында шипа бар деп айтқан екен алла білушір үстем ва